Қалдарыңыз қалай? Біз Ақбураға келдік. Мына жерде демалуға болады екен. Су бар, емдік қасиеті бар. Алып су ішсең, тілегің орындалады екен. Суды іштік, арманымыз орындалады деп сенеміз. Енді мында қолдың ізі тұр екен, көрдіңіздер ме? Әулие атамыздың қорығына келдік. Не көрдіңіздер ме? Дала жел болып кетті. Мына жерде Ақбура әулие кесенесі туралы орындардың құрылғаны туралы жазылыпты, иә. Әдемі розалар. Әдемі болып тұр. Міне біз барлығымыз жиналдық. Енді біз мешіттің ішіне кіреміз. Ақбураға келіп, аралап демалып жүрміз. Бала шағам, немерелерім, келіндеріммен бәріміз төрт көзіміз түгел жүрміз. Ну, 10% келмей қалды. Отырып демалуға болатын жер. Өте керемет. Келуге кеңес береміз. Осындай тапшандар, демалуға арналған орындар. Біз қазір отырамыз. Барлығы отыр. Барлығы демалып жатыр. Жақсы демалыстарының бірі болып жатыр. Енді қазір сіздерге тағы да бір қызық жер бар екен. Сол жерді сіздерге көрсетемін. Міне ішінде дайын ыдыстары бар. Біз мұнда тарелка алуға келдік. Ішінде өте көп тап-таза ыдыстар. Міне ыдыстар. Бұл жақтан біз ыдыс алдық. Ішінде дайын кухнясы бар. Міне ыдыстарды алып, біз қазір тапшанға, өзіміздің орнымызға бара жатырмыз. Достар, біз кірдік, да жуынуға орын. Міне су мұздай, осы суға жуынады екен адамдар. Мен жуынуға қорқып тұрмын. Достар, біз суға түстік. Енді балл бересің. Қанша балл? 10. Айта алмаймын. Күшті болды. Күшті болды ма? Иә. Күшті. Күшті. Қаншадан? Оннан қанша балл? Оннан 10. Әсел қайда? 10. Бізге ұнады, күшті. Енді қазір үлкен ер адамдарды күтіп жүрміз. Видеоны лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.